14 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде елге қызмет бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламаның спикерімен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі, агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитеті, Қызылорда облыстық аумақтық инспекциясының басшысы Жанат Дүзелбаева. Жанат Берікбайқызы, студиямыздың төріне қош келдіңіз. Алдымен бізді тамашалап отырған барша облыс халқын, өңір халқын бүгінгі таңда мынау аумақтық инспекция тарапынан көрсетіліп жатқан мемлекеттік қызметтер туралы толыққанды ақпарат берсеңіз. Бүгінде инспекциямен қанша мемлекеттік қызмет түрі көрсетіліп жатыр? Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Енді біз Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің агроөнеркәсіп кешеніндегі мемлекеттік инспекция комитетінің Қызылорда облыстық аумақтық инспекциясы негізінен өсімдіктер карантині заңыменен ережесі жөнінде бақылау, қадағалау жұмыстарымен айналысамыз. Бізде негізінде қазір ережеге сәйкес 4 мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Оның ішінде біздің облысымыздан республикадан тыс жерлерге алып кететін экспортқа байланысты құжат беріледі, фитосанитарлық сертификат. Және Қазақстанның аумағына алып кететін карантиндік өнімдерге карантиндік сертификат құжат беріледі. Және сонымен бірге ғылыми зерттеу мақсатындағы карантиндік объектілерді, карантиндік зиянды организмді әкелуді келісу үшін 2 жұмыс күн ішінде сондай құжат беріледі. Және сонымен бірге сүректі қаптама материалдарын залалсыздандыру менен таңбалауды жүзеге асыратын объектілерге есеп алу жөніндегі құжат беріледі. Ол 10 күн жұмыс ішінде. Біздің Қызылорда облысында осы 4 мемлекеттік қызметтің 4-3-ін біз көрсетіп отырмыз. Карантиндік құжат беру, фитосанитарлық құжат беру, және мына биылғы жылы біз бір сүректі қаптама материалдарына залалсыздандыру жөнінде оған бір құжат бердік, өтінім түсіп, сондай жұмыстарды атқарып отырмыз облыс бойынша. Енді мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қарапайым ғана осы ұзын сонар кезекті азайту үшін біздің елімізде цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы жүзеге аса бастағаны белгілі. Бұл бағдарламаның шеңберінде бірқатар мынау мемлекеттік мекемелер сандық жүйеге негізделіп алды. Яғни бұл тұрғындар үшін, қарапайым халық үшін өте бір тиімді болды. Себебі өзінің уақытын үнемдей отырып, әлеуметтік желінің көмегімен өзіне қажетті мемлекеттік қызметтерді қазір ала алады. Жалпы енді бүгінгі таңда қандай мүмкіндіктер бар осы мемлекеттік 4 қызметті алуда? Сандық жүйеге байланысты. Сандық жүйеге байланысты мемлекет көрсетілетін қызметтің алуға өтінім беру үшін қызмет берушінің кеңсесінде электрондық үкімет бет порталы арқылы және азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік кооперациясы арқылы жүзеге асырылады. Сол өтінімді электрондық түрде бізге береді. Біз сол карантиндік сертификат электрондық түрде кетеді, а фитосанитарлық сертификат ол өзінің оригинал беру керек болғандықтан оны қолма қол алады, бірақ өтінім электрондық түрде түседі. Барлық жағдай жасалған бізде оған байланысты. Қай мемлекеттік қызметке қазір сұраныс көп? Асынамын біздің мемлекеттік қызметке сұраныс қазіргі таңда мынау сыртқа алып кететін карантиндік өнімдерге фитосанитарлық құжаттар менен карантиндік құжаттарды алуға сұраныс көп. Енді біздің облысымызда қазіргі таңда бұрын енді облысаралық карантиндік құжат көптеу жүретін еді. Қазіргі таңда енді облыстың ішінде мына Қызылорда облысынан өнімдердің шығарылуына байланысты күріш өнімі, бақша, сонымен қатар қамыс мысалы үшін шетелдерге шығып жатыр. Қазір экспортқа фитосанитарлық сертификатқа өтінім көптеп түсуде. Енді 4-5 жылдың төңірегінде қарапайым халық өзіне қажетті мемлекеттік қызметті алу үшін сол саланың белгілі бір маманына барып, оның көмегіне жүгініп, тіпті сонымен бірге бірнеше уақыт күтіп отыратын тұғын, жарты сағатқа дейін. Ал қазір бұл процесс оңтайландырылды, яғни кез келген осы мемлекеттік мекемелерде өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары ашылып жатыр. Жалпы енді аумақтық инспекцияда бұл бағытта бізде де ол бұрыш ашылған, бізде де ол бұрыш жұмыс істеп тұр. Кез келген уақытта, жаңа айттым ғой, өтінімді электрондық түрде бергенде, егер ол өзінің бір жаңа сот несі істемей қалып, я бір компьютері болмаған жағдайда бізде бөлме ашып қойғанбыз, соған келеді де сол жерден өзінің өтінім электронды береді. Ол жағының бәрі қарастырылған. Және сонымен бірге енді мемлекеттік қызмет көрсетудің қазір
жаңа жағына біздер осы кеше өзгерсенді, бұрын біз карантиндік сертификатты бір жұмыс күнінде беретін тұғымыз, қазір кеше осы өзгерсенді, бірінші осы тамыздан бастап күшіне ені батыр, 8 сағатта береміз, а фитосанитарлық сертификатты бұрын 3 жұмыс күнінде беретін едік, қазір 2 жұмыс күнінде береміз. Осыған байланысты дөңгелек столдар өткізіліп, бүкіл кәсіпкерлерге барлық жеткізілді. Фейсбук арқылы да, мына не арқылы да өздеріне де ауызба-ауыз жеткізіліп, ол жағының бәрін біз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Қазір енді жаңа Қазақстанда үлкен бір бастама қолға алынып жатыр. Ол қоғамның қашанда дерті болып келген, бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес болып отыр. Жалпы енді бұл қазір ұлттық сипат алып отыр, ашықтыққа, шынайылыққа біздің мемлекетіміз жұмыс жасай бастады. Жалпы енді өзіңіз аумақтық инспекцияның құзырлы өкілі ретінде бұл бағытта сыбайлас жемқорлық сипатындағы іс-әрекеттердің алдын алу бағытында қандай бастамаларды қолға алып келесіз? Енді бұл бағытта біздер Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің берілген тапсырмасына сәйкес Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бірлескен түрде Қызылорда облыстық аумақтық инспекциясымен жасаған іс-шаралар жоспарымыз бар. Соған байланысты біздер осы 2023 жылға 302 іс-шара өткіздік. Оның ішінде мына дөңгелек столдар бар, Facebook арқылы жариялағанымыз бар. Сонымен бірге мына күнделікті инспекторларға біз күнделікті жеке инспекторлармен сөйлесу, осы сыбайлас жемқорлыққа байланысты әдеп жөніндегі барлық күнделікті бізде әдеп жөніндегі өкіл бар, сонымен қатар сондай жұмыстарды біз атқарамыз. Және сонымен бірге қазіргі таңда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жөнінде биылғы жылға біз мына Қызылорда облыстық қылмыстық атқару департаментінің тергеу изоляторына барлық инспекторларды ауданмен қосып, барлық инспекторларды біз соған апарып көрсеттік. Себебі сыбайлас жемқорлық болған жағдайда адамның алдағы уақыттағы тағдырының қандай болатыны көзбен көруге, себебі оны болдырмау үшін біз әдейі көзбен көріп, соның жағдайын көру үшін биыл сондай нәрселерді ұйымдастырдық. Сонымен бірге енді біз әсіресе мына мереке уақыттарында сосын демалыс кездеріндегі болдырмау мақсатында біз инспекторлардың барлығымен жеке-жеке сөйлесіп айтып түсіндіріп отырамыз. Себебі біздің мекемеміз енді күнделікті ол заңды тұлғалармен, кәсіпкерлермен жұмыс жасайтын, сонымен бірге базарлармен күнделікті жұмыс жасайды. Сондықтан ол сыбайлас жемқорлықтың болу қаупі туындауы мүмкін, соның алдын алу үшін біз оларға барлық жағдайларды, өздерінің өмірлеріне бұның өте қауіпті екендігін күнделікті түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Енді біздің облысымыздың осы аумақтық инспекциясы 19 жылдан бастап бұл жағдай бізде болған емес. Енді осыны болдырмауға біз қатаң бақылауға ұстап отырмыз күнделікті. Жанат Берікбайқызы, енді жалпы ауру астан деп жатамыз ғой, сондықтан да осы ауыл шаруашылығында кез келген өнім түрлерін тұтынарда абай болу керек, сақтық қажет деген сияқты. Сонымен қатар енді бұл бағыттағы мынау фитосанитариялық қауіпсіздік турасында да айтып өтейікші. Қазір енді ауыл шаруашылығы негізгі экономиканың драйверіне айналды ғой, бұған да біршама көңіл бөлініп жатыр мемлекет тарапынан. Енді біздің инспекцияның негізгі жұмысы бұл ауыл шаруашылығы саласының фитосанитарлық ахуалды қалыпты ұстау. Ол енді мысал үшін бізге карантиндік объектілердің сырттан енбеуі, сыртқа біздің карантиндік объектілердің шықпауы, біздің облысымызда мысал үшін Қазақстан бойынша 14 карантиндік объекті болса, біздің облысымызда соның 4 карантиндік объектісі бар. 2 зиянкес, 2 арамшөп. Мысал үшін қауын шыбыны бақшадағы, сонымен бірге Калифорниялық қалқанша сымыры деп айтылады. Ол мынау талдарда, алмаларда, сондай өнімдерде, жеміс жидектерде кездеседі. Ал сонымен бірге біздің мына арам сояу, кекіре деген неміз, арам шөптеріміз бар. Соларды біз сыртқа шығармауға бағыт жасаймыз. Жаңағы берілетін мемлекеттік қызметтің түрінің өзі соларды болдырмаудың мақсатында. Егер олар болған жағдайда біз оларды сыртқа шығармаймыз. Ал біздің облысымызға кіретін барлық өнімдерді біздер екінші қайтара тексеру арқылы болған жағдайда біз тоқтатамыз, жоямыз, жою жұмыстарымен айналысамыз, сөйтіп барып облысқа енгізбеуге жұмыс жасаймыз. Енді биылғы жылы біздің облысымызға осы карантиндік объектілердің бізде болмаған камыстық құрты кездесті. 3 карантиндік объект шықты базардан, құрма менен гранат өнімінен.
Соған байланысты біздер оны кезінде, дер кезінде тауып, зертқанадан белгілі болды, қандай карантиндік объектін. Соған байланысты біздің инспекциялар нұсқама беріліп, протоколын толтырып, әрғырай сотқа жібердік, сол арқылы жою жұмыстары жүргізілді. Яғни кәсібесіне айыппұл салынады? Айыппұл салынады. Әрине, ол заң бұзушылық болғаннан кейін айыппұл салынады. Қазір... Сатылымнан алынып тастайды? Сатылымнан алынады, бірден жойылады, себебі сөгізде актілеп, бірден жоюға сотқа жібереміз, сот әрғырай көздерінің жою жұмыстарын жасайды. Ал енді биылғы жылға осы қазір инспекция бойынша 88 әкімшілік бұзушылық болып тұр. 6 миллионның үстінде штраф салынды, айыппұл салынып отыр. Осының барлығы енді құжатпен келмегені бар, осындай карантиндік объектілер бар. Соған байланысты біздің инспекторлар аудандағы, қала, облыстағы барлық инспекторлар күнделікті қадағалау жұмысын атқарып отыр. Біз бақылау бастаймыз. Негізгі осы бүгінгі нақты кезеңмен алатын болсақ, бүгінгі аймақтағы осы фитосанитариялық қауіпсіздік тұрақты деп айтуға негіз? Қазіргі таңда тұрақты. Енді өзіңіз айтып өттіңіз, бірқатар жеміс-жидектерден осындай зиянкестер анықталып жатыр екен. Енді біз білеміз, Сыр өңіріне, әсіресе Қазақстанға осы көршілес мынау Қырғызстан бар, Өзбекстан бар, тіпті Әзірбайжаннан, Түркиядан келіп жатқан жыл 12 ай келетін көкөніс түрлері бар. Жалпы енді белгілі бір шектеулер бар ма аумақтық инспекция тарапынан? Осында елдің өнімін, бақша өнімдерін мүлдем тұтынуға болмайды деген сияқты. Ондай жағдай егер қайта-қайта сол келіп атқан өнімнен қайта-қайта карантиндік объекті шыққан жағдайда біз нотификация деген болады, басқа өзі барлық мемлекеттердің ортасында жүретін құжат ол. Сол кезде қайта өнімнен шыққан жағдайда ол кезде біз сол әкеліп атқан мысал үшін кәсіпкерге біз құжат бермеуге жұмыс жасаймыз. Ол ауыл шаруашылығы министрлігінің агроөнеркәсіп комитетінің нұсқамасы менен болады, біздер айтамыз, сондай жағдайлар болады. Бірақ біздің облысымызда ондай жағдай әлі кездескен жоқ, сондықтан қазіргі таңда фитосанитарлық ахуалы бірқалыпта ұсталып тұр. Кәсібиелер енді ерте піскен жемістерді ертерек сатып, жақсы бір қаржы тауып қалуға тырысып жатады ғой. Осы тұрғыда енді сауал келіп отыр, жалпы біз тамашалап отырған барша облыс халқында толғандырған сауал шығар. Алыс жақын шетелден келіп жатқан осы ауыл шаруашылығы өнімдері, бақша өнімдері барлығы осы зертханалық талдаудан өтіп жатыр ма деген. Енді бізге келген, жаңа айттым ғой, кез келген өнім біздің облыс республика көлемінде барлық облыста осындай инспекция бар, біздің ортамызда хабарлама қат жүреді, себебі қай облыстан қандай өтінім шығып атқаны бір айда мысал үшін басқа облыстан біздің облысымызға келіп атқан өнімге құжат берілгені жөнінде бізге қат кеп тұрады. Соған байланысты егер бізге келіп тұрған өнімді екінші қайтара бізге әкеліп көрсетпеген жағдайда біз оны жаңағы берген құжат арқылы біліп отырамыз да, біз сол кәсіпкерге бір күн ішінде, себебі ол хабарлау керек, біз қайтара тексеруіміз керек лабораторияға, ол өнім таза ма, әрі қарай сатылуға жата ма, жатпай ма. Болмаған жағдайда біз жаңағы келген құжат арқылы біз тексеріп, әрі қарай әкімшілік құқық бұзушылық туралы шара көріп отырмыз, жаңағы болып атқан нәрселердің бар. Сол арқылы біз тоқтату жұмыстарын жасаймыз, егер болып атқан жағдайда. Енді ежелден Сыр өңірі ақ күріштің отаны, биылдан бастап енді аймақ басшысының тапсырмасына сәйкес көптеген егістік алқаптарының бір бөлігі қарапайым тұрғындарға беріліп отыр, бақша өнімдерін өсіру үшін. Сонымен қатар бізде егістіктің көлемі қысқарғанымен өнім, Аллаға шүкір деп айтайық, жылдан жылға көбейіп отыр, рекордтық көрсеткіш. Бұл тұрғыда енді химиялық өңдеу шараларының да бір нәтижесі шығар деп ойлауға болатын шығар. Жалпы химиялық өңдеу шаралары белгілі бір науқанның алдында, ортасында жоспарға сәйкес жүргізіледі ме, әлде ауыл шаруашылығымен айналысып жатқан мамандар аумақтық инспекцияға барып өтінім беріп химиялық тазалауды шақыртуға бола ма? Жоқ, ол негізінде біздің облысымызда әдістемелік орталық, болжамда орталығы бар, мекеме бар. Сол жылда осы Қызылорда облысында өндіріліп атқан өнімдерге егілгеннен бастап зерттеу мониторинг жұмысын жүргізеді. Сол кезде мысалы үшін келесі жылға жоспарланады. Қызылорда облысында мысалы үшін біздің қауын 1750 гектарға былтырғы жылға жоспарланды. Осыдан қауын шыбыны зиянкесі шығады деген жоспар межеленген болатын. Сол межеге сәйкес біз осы ауыл шаруашылық комитетіне біз өзіміз ұсыным түсіреміз. Біздің облысымызда осындай карантиндік объект таралып тұр. Сол кісілер арқылы бізге инсектицид келеді өзінің. Соған келгеннен кейін оның монополист мекеме бар, РГП фитосанитария деген, ол ауыл шаруашылығының жаңа құрылымдарына барып өздері өңдеу жұмысын жүргізіп береді. Биылғы жылға енді 1750 гектарға бір ретке инсектицид келді. Сол бүкіл аудандарға өзінің гектарына сәйкес бөлініп беріліп, өңдеу жұмыстары қазіргі таңда аяқталды.
қалды уже. Я қауыншығының нағарсы бұл. Химиялық өңдеуге байланысты Жанат Берікбайқызы, жалпы енді сізбен біздің сұхбатымызға дейін әлеуметтік желіде осы шаруалардың бірқатар сауалдарына шолу жасап өткен болатынмын. Осы химиялық өңдеу әрине ауыл шаруашылығына өте тиімді, өнімді жақсы алу үшін, сапалы алу үшін, дегенмен де омарташылар үшін өте бір қауіпті екенін айтып бағады, себебі олардың өсіріп отқан аралары қырылып қалып жатыр екен. Осы тұрғыда енді өзіңізден сұрағым келгені, бұл химиялық тазалау жұмыстары жүргізілмей тұрып, осы бал, омарташылық кәсіппен айналысып отқан жандар алдын ала ақпараттандырылып жатқан шығар? Біз өте дұрыс сұрақ, бұны біз әрбір берген осы сұхбатымызда біз айтып та жүрміз, фейсбукқа да жариялаймыз. Себебі жаңа өзіңіз айтқанындай, омарташылар ол қазір өздерінің балдарын сол біз өңдейтін жерлерге қояды. Бірақ біздер бұның барлығын алдын ала бүкіл ауыл әкімдерінен бастап, ауыл округтеріне, шаруа қожалықтарына, мына атамекен кәсіпкерлік палатасы арқылы барлығына жеткізіп отырамыз. Мысалы үшін өзі өңделетін уақыттан 3-4 күн бұрын барлығына хабарлама беріледі. Хабарлама беріліп, міне өңдеу жұмысы жүргізіледі. Себебі бұл жалғыз қауын шыбына емес, мына шегірткеге байланысты да біздер өңдеу жұмыстары жүргізді. Сол кездерде біз фейсбукқа, бүкіл телевидениеге, аудандағы аумақтық инспекция мамандары бүкіл өзінің ауданына, ауыл округтеріне барлығына осындай хабарлама береді. Бізде өңдеу жұмысы жүргізілейін деп жатыр. Осындай уақытта осы омарташылар сол жерлерді босатып, балын қырылып қалмауға жұмыс жасаңыздар деген. Біз жылда дөңгелек столды өткіземіз, и сонымен қатар семинар өткіземіз жылда. Соған сәйкес барлығы хабарланып отырады. Бір кездері осындай бір осы одан өлді деген бір кездері осы 2 жылдың көлемінде сондай нәрселер болды, бірақ ол дәлелденді, ол біздің сепкен одан емес, өздерінің басқа неменен, бірақ енді осы өк кеткен, ол одан бұрын не қылған екен, сондай дәлелді себептер болды, бірақ ол жағына біздер күнделікті бақылауда ұстап жұмыс жасаймыз, себебі зиян тигізбеу керек. Мен шегіртке мәселесіне қатысты сұрағым келеді, жалпы енді 5-10 жылдықтың төңірегінде бұл проблема біздің аймақта болғаны белгілі. Қазір енді шегірткенің бір шоғыры қалыптасқан аудандар, өңірлер белгіленген ме? Жалпы шегірткеден қорыққан егін екпес дейді. Десе де енді біздің аймақ агро аймақ болғандықтан көбіне осы егінге байланып тұрмыз ба? Енді өте дұрыс сұрақ. Біздің облысымызда аса қауіпті зиянкесге жататын осы азиялық және итальяндық прус деген шегірткелеріміз бар, және нестадный саяқ шегірткелер деген бар. Біздің облыста енді биылғы жылға 53800 гектарға өңдеу жұмысы жүргізілді осы шегірткеге байланысты, және саяқ шегіртке 46000 үстінде ол жергілікті бюджеттен қаралып жүргізеді, ал азиялық шегіртке мен итальяндық прусқа ол республиканский бюджеттен қаралады. Енді ол шегірткеге байланысты біз уақытылы мониторинг жұмысы жүріп, уақытылы өңдеу жұмысы жүргізілгеннен кейін біздер ауыл шаруашылығы өнімдеріне зиян тигізбеуге жұмыс жасаймыз. Себебі оның өңдеу уақыты өзінің уақытылы болу керек, өзінің 2-3 жас кезінде өңдеу жұмысы жүргізіледі, одан кейін ұшу дәрежесіне барған кезде өгізде, сол кезде егінді жеп қою қаупі туындайды. Біз оған жеткізбеуге жұмыс жасаймыз, себебі біздің ол күнделікті бақылауымызда тұрған нәрсе, облыстың, мына халықтың еккен өнімін шегірткеге жегізбеу мақсатында біздерде жылына 2 ай көлемінде, қазір кеше осы майдың аяғында біз аяқтадық өңдеу жұмысының бәрін, қазір спаривен жұптасу дәуірінде жүр, қазір келесі жылға тұқым салуға қазір барлық жұмыстар аяқталды, бірақ ешқандай ауыл шаруашылық құрылымынан, ешқандай жеке кәсіпкерлерден бізге ондай шегіртке жетті деген ешқандай хабарлама түскен жоқ. Биыл егінге шегірткеден ешқандай зиян тиілген жоқ. Жалпы енді мынау осы ауыл шаруашылық өнімдеріне үлкен бір зиян келтіретін күрделі мәселе бар екен, ол бактериялық күйік деп аталады екен. Жалпы енді бұл бактериялық күйік біздің өңірде, аймақта анықталған ба қазір? Жоқ, біздің облысымызда ол анықталған жоқ. Мына Алматы облысы жағында сол жақтарда анықталды, бірақ бізде ол болған жоқ. Бірақ біз алдын ала ол, себебі біздің облысымызға да сырттан барлық өнім келеді ғой. Бізге прямой импорт келмегенменен облысаралық карантиндік сертификат арқылы Алматыдан, Түркістаннан, басқа да барлық облыстардан өнім келеді. Біз соған байланысты жаңа айтып отырған 2-ші қайтара біз тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Ол кездерде бізге ол өнімдерден ешқандай ол зиянкес ауру пайда болған жоқ, бізде ол жоқ болған жоқ, біздің облысымызда кездескен жоқ. Жанат Берікбайқызы, алғыс айтамыз. Өзіңізге, студиямыздың төрінен табылып аз ғана уақыттың ішінде
елге қызмет жолындағы жасап жатқан жұмыстарыңыз төңірегінде ақпарат бергеніңізге жұмыстарыңыз табысты болсын. Аман сау болыңыз. Рахмет көп-көп сіздерге де жұмыстарыңыз табысты болсын.